құтты болған Ораза айт мерекесінің қарсаңында Алматы қаласындағы Әли Мұхаммед мешітінде ерекше бір айтулы шара өтті. Жетісу ауданының тұрғындары мен Әли Мұхаммед мешітінің қызметкерлері Алматы облыстық номері бірінші балалар үйінің жеткіншектеріне арнайы мерекелік шара ұйымдастырды. Мынау мұсылмандық айттың бір қуанышын сезінсін деген мақсатта бүгін осы Әли Мұхаммед мешітінде осындай бір қайырымдылық шарасы ұйымдастырылып жатыр. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мына жерде батут, карусель, мынау аттар алып келінді. Сол мынау футбол алаңында кішкене балдар доп ойнасын деп және түрлі-түрлі сыйлықтар ұйымдастырылған. Міне соны бүгін иншалла осы ораза айттың қарсаңында осы жетім балалар кішкене болса да көңілдері көтерілсін деген мақсатта ұйымдастырылып отыр. Айтулы шараға балалар үйінен 50 шақты бала тәрбиешілермен шақырылыпты. Көңілі жарым, қаракөз жеткіншектерді бір тамаша күйге бөліп, сергіту мақсатында арнайы лимузин көлігін жалдап алдыртқан екен. Мұсылман өзінің тілімен де қолымен де басқа адамға зияны тимеген адам дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам. Міне осы мақсатта оларға осы айт күнін қасиеттілігін сездіру. Екінші мақсатта пайғамбарымыздың Алланың игілігі мен сәлемі болсын хадисіне амал істеу. Ең болмаса осы қаяу жүректеріне осы қасиетті айт күндері бір кішкене болса да қуаныш сыйлайықшы, осыларға бір кішкене жәрдемдесейікші деп пайғамбарымыздың мына хадисін үлкен амал қылуға тырыстық. Кімде кім жетімнің басын сипайтын болса дейді, тек қана сипау жағын айтады, оның басында қаншама шаш бар соншалықты сауап бар дейді оған. Екіншісі, кімде кім көмектесетін болса дейді, енді қараңыз, бұл хадис өткен ұлы хадис, үлкен ұлы хадис. Ол кімде кім қамқорын алатын болса, көмектесетін болса, ақыретте жәннатта менімен аға іні сияқты болады, өте жақын болады дейді. Одан артық бізге қандай бақыт керек? Мерекелік шараға келген қонақтар ең алдымен Алла үйінің табалдырынан аттап, имамдардың насихатын тыңдады. Онда асыл дініміздің құндылығы айт мерекесінің маңызы әңгімеленді. Баршаларыңызға білім, сіздер бүгін шақырылдыңыз қонаққа. Алла разы болсын. Айт күні мейрамы екенін білесіз бе? Бұл мұсылмандардың айт мейрамы, қасиетті Рамазан айтын келген кейін баршамыз осы мейрамды атап өту үлкен құлшылық ғибадаттың орнына кірді. Одан соң мешіт қызметкерлері шағын саяхат ұйымдастырып, мешіт тарихымен таныстырып шықты. Ары қарай балалар атқа мініп, алтыбақан теуіп, арнайы футбол алаңдарына доп ойнап, көңілдері көтерілді. Сондай-ақ, арнайы мерекелік дастархан жайылып, балалар үйінен келген балаларға сыйлықтар үлестірілді. Бүгінгі айт мерекесіне қарсы Әли Мұхаммед мешітінің бас имамы Қанат Әли мырзаның шақыруымен біздің балалар айт мерекесін тойлауға осы мешітке келді. Бүгін мешіттің тарихымен таныстырып, мына жерге балаларға футбол ұйымдастырып, кішкентай балаларымызға әткеншек, жаңағы батут, көп ойындар ұйымдастырып жатыр. Айт мерекесінің маңызын балаларға түсіндіру мақсатында жасалған саяхат деп білеміз бүгін. Ізгі іс әрқашан игілікке асыққандардан шығады демекші, бұл бастамаға мешіт қызметкерлері мұрындық болғанымен Жетісу ауданының тұрғындары айтарлықтай үлес қосып демеушілік көрсетіпті. Жесірге қамқор, жетімге пана болған ағайынның пейіліне Алла береке берсін. Бұл мекеннің тұрғындары бірлікті байрақ етіп, бейбітшілікті мақсат еткен адамдар екеніне куә болдық. Әли Мұхаммед мешітінің жамағаттары осыдан бір апта бұрын дайындалған. Осы бір апта бұрын баршасы осы ізгі салиқалы амалдарға өзінің үлестерін қосуда. Сондықтан осыны пайдалана отырып, оларға үлкен алғысымды білдіремін. Және де бұл басқа мешіттерге үлкен өнеге. Мешіттің көркі оның евро ремонтында емес. Қанша жерден зәулім болса мешіт, бірақ оның жамағатында ауыз біршілік болмайтын болса, онда ол өкінішті нәрсе. Бұл да болса да үлкен бір насихат иншалла. Жақсы айда жақсы амал жасау әрбір мұсылманның міндеті. Айт мерекесін пайдаланып, осындай ізгі шара ұйымдастырған Әли Мұхаммед мешіті мен Жетісу ауданының азаматтарына Алла разы болсын. Алладан сауап дәметкен ниеттері қабыл болсын деп тілейміз. Арман Серек, Дәулет Жаманқұлов, Асыл Арна.